google салығы бойынша қазақстан бюджетіне 3 миллиард теңге аударылды қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің мамандарының мәліметінше бұл салықты тек шетел компаниялары төлейді қазір еліміздің азаматтарына тауар өткізіп қызмет көрсетіп жатқан 30-дан астам компания бар аталған салық нормасы бойынша бірінші тоқсанда екі бүтін миллиард теңге төленсе 8 айдың ішінде бюджетке 3 миллиард теңгеге жуық қаржы түсті екінші бойынша салық төлейтіндер 25 тамызға дейін рәсімдерді жүргізе алады салықтың бұл түрі 22 жылы бірінші қаңтардан бастап енгізілді қазақстандықтарға сатылған тауарлары көрсетілген қызметтер үшін шетелдік интернет компаниялар қосымша құн салығын төлеу жөндегі норма күшіне енген яғни тауарларын онлайн платформалар арқылы сататын барлық шетелдік компания қазақстан бюджетіне қосымша құн салығын төлеуге міндетті оның көлемі 12